қазақстанға шетелден кіретін балмұздақ импорты биыл 5 айда 30 пайызға кемеген. бұл туралы іле ауданына журналистерге арнайы ұмдастырылған пресс тур барысында белгілі болды алматы облысы әкімінің баспасөз брифингіне дейін жиналған тілшілер қауымы аймақтағы бірнеше өндірістік өнеркәсіптік нысандарын аралады даму беталысымен мен тыныс тіршілігін көріп қайтты ең алғашқы араланған нысан бұл шинлайн компаниясы Балмыздақ өндірісін 1995 жылы Қырғыстанда бастаған 2000 жылдардың басында қазақстаннан фабрика ашып үлкен нарыққа шыға бастапты қазіргі таңда жылдық қуаты 18 де бес мың тоннаға жетеді сапасы артқан сайын сұранысты көбейіп алыс жақын шетелдерге де экспортқа шығарып жатырмы өз кезегінде бұл өзге елден келетін импорттық тауарларды қыстырып, отандық өнімнің артуын себеп болған небәрі соңғы бес айдың өзінде импорт көлемі отыз пайызға азайыпты бұл көрсеткіш ай сайын жақсарып келеді дейді компания басшылығы біздің даму бағдарламамыз бар бұл ең алғашқы кезекте жаңа желілерді іске қосу қазіргі таңда сақтау қоймалары аяқталу алдында оның бәрі автоматтандырылған жиырма палет сақтауға қауқары бар адам күші керек емес бұл бір жағынан жұмысты жүйлендіріп тауар айналымды жақсартады өткен жылға қарағанда біз биыл 20%-ға артық тауар саттық ендігі меже отыз ал 2027 жылы біз елу мың тоннаға дейін жеткізуді көздеп отырмыз аудандағы тағы бір ірі кәсіпорын фрутта жауапкершілігі шектеулі серіктестігі серіктестік жеміс жидек өнімдерін өсірумен сақтаумен және терең өңдеумен айналысады өнімдер азық түлік индустриясы кәсіпорындарына сондай ақ қазақстандағы жақын және алыс шетелдегі бөлшек сауда желілері мен хореко кәсіпорындарына жеткізіледі заманауи технологиялардың арқасында тұтынушыларға жыл бойына қолжетімді табиғи және тұрақты өнімдердің кең ассортиментін ұсынады сонымен қатар журналистер барған соңғы нысанның бірі жақында ғана ашылған жетіген көліктік логистикалық орталығы терминал теміржолының аумағында 5 мүн шаршы метр қойма бар онда бір мезетте 8 мүн контейнер мен уақытша қоймаларда да на этапе жетіген көліктік логистикалық орталығы жобасының бірінші кезеңі аяқталды қазіргі таңда 6 шақырым шойын жол салынды екінші кезеңде қосымша 6 шақырым жол бар. оған қоса біз тауар сақтау қоймаларын салуды 10 гектар жерге индустриалды аймақ ашсақ деген жоспарымыз бар онда минералдықтың айтқыштарды сақтау өндіру және ауыл шаруашылық тауарларын қайта өңдеу жолға қойылады орталық өкілдерінің айтуынша жобаның бірінші кезеңінде штаттық кесте бойынша жүз адамды жұмыспен қамтымақ ал жоба толығымен жүзеге асып жоспар толығымен орындалса үш жүз адамға дейін тұрақты жұмысқа орналасады алмат хамит бекжан Кенжевай, жетісу арнасы алматы облысынан